Sizin dostlar kalasınlar, sizlerle birlikte ağırlık dostlar. Bugünkü videoda bizler, bugünkü videoda hoş geldinizler dostlar. Ben kasımda Bauırjan dostum, dostlar Amandaskat. Selam dostlar. Так, bugünkü videoda bizler bir patı bolat dostlar. Bizler Bauırjan ekonşu ne kalatın bolamız dostlar. Bir patı neyse deken biletin çıkarız dostlar. Так, bizler altına minutta açıp edeyim. 3 minut, 6 minut bolat. Esosun da öte 10 minut kalanız. Kim, tanıtın ba? Так, birincisinde ne soğamız? Birincisinde oy, kılıç soğay. Ekincisinde mob soğan sizler, kalegen bir hayvan ba bir bale, ondan keyin esa üy soğan sizler. Dayınız mı oya? Tak, timerge koyayın. Hazır. 3 2 Ketti da ayte, men neqta bolaman da ayte. Tak tak tak, kerek zatlarını da alalım men. Kalegen bola berek dostlar. Tak tak tak. Tip man mal gerek, isosun man mal gerek. Kerekimiz bağa. Evet, mal gerek. Tak 3 minut vaqt, tez toqlasak. Tak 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 tak. Opa opa opa. Opa opa. Sizler salaktansız bolsa arnaq tirkeluwdi unutpayın dostlar. Kommentke jazıp ketingler, osunda video bol pat kinala jäne tüsürem be dostlar. Tak. Tak tak opa opa bolt. Yanan koyamız, sonan koyamız, yanan koyamız. Yanan opa bolt. Bolt. Tak opa. Jigi, soğatsın mı? Soğatman. Sev sev. Ben bu kalan dedim. Bile bırak. 2 minit var yele daha. 2 minit var. Так, dostlar. Мен пачты айтқанда болдым десем болады. 1 минут қалды. Так, так, так. Опа, опа. И всё. Чуть-чуть ұзайтырайық, там кетеу қалды. Так. Опа. Дым негедір ұқсамайды. Все сондайда болады шамалы. Так так опа опа жиги болдың ба? Мен почти айтқанда болдым десем болады. Болдым ба? Все енді азыр боламын істеп сәл. Так сіздерде 30 секунд уақыт қалды. Все мен болдым. Мен дайынмын. Дайынмын. Мен дайынмын, дайынмын. Вот сегодня не сопасыз болады. Эй, вот я сейчас это пойду. Дайынсың ба? Так, уақыт. Сіздерде 5, 4, 3, 2, 1. Все, тамам болды. Так. Бірінші сенкіден басақ, давайте алған еге. Йоп, тігітік. Ну, қылыш ба? Қылыш ба? Ауа. Нормально, бірақ менікі нағыз көрсең аузың деген ашылып қалады ғой. Жүр мен бетке дай. Сотам ал, сотам. Қылыш деген нандай болу керек қой. Железный, железный меш қой. Сен қарап соқпадың ба ана қылышты алып? Иә, жеге. Соқпадың ба? Короче, онда кімітқан білетін шығарсыз достар. Я болса, мына мечам нормальный енді. Бірақ сәл айырым жерлерінде қателескен да. Давай, достар, екінші раундқа өтеміз енді. Кеттік давайте. Так, достар, бұл сында бір хайуан соғамыз, қалеген. Так, қандай хайуан соғайық? Жеги. Жеги. Айдем. Давайте слайм соғамыз. Слайм осы қандай болады? Көріп алайықшы. Слайм соғамыз, достар. Мындай. Көріп тұрғаныңыздай. Слайм соқпай қояйық па. Жарайды, хәмме өзін қалеген мобын соғады давай ма? Кетті ал. Үш. Так, тоқта, таймерге қойып алайын азыр, достар. Так, 3, 2, кетті достар. Так, мен қалеген моб дегенде жабайда болады достар, білсеңіздер. Мен қазір эндермен соға жақпан достар, эндермен. Так, эндермен осы түрі соған бай. Так, бөтемісті қара не аламыз. Есесін мәйегін алып, қара не көрі достар. Бұл телепортация, өш, телепортация айты өлтті, жей. Өп, кетіп қалды, көрші. Так, көріп аламыз. Несін түрін. Так, біздерге
Ne gerek olurdu? Kanda yereyim bana. Böyle şundan da yereyim. Gerek var biz evde. Ya buraya mı ulaş? Al sonra yereyim. Al ketti hadi. Şimdi bastam ağrımı. Tak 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 hoppa. Edim uzun bulama. Evet dostlar. Like sizlerden dostlar. Like. Yaz, comment. Nasıl da? Opa. Yine kapkara bana. Tüm kurum bir atar. Cigin'den bir ülke var iş. Tak dostlar. Bizler de vakti ile bar. Tak. Ben kolunu soğuttum. Cigi boğdun basın. Umadım ben. İş ama bu kaldım desem. Bu maydı da. Bir mini de var. Так. Фоны төмөнкү. Булан кол узун болгой. Дейсин бе? Так. Опа, всё. Так мен денесин эмес, эн басы калды. Так, мен басын кайтсам экен. Так. Опа. Bası karışım, no bası bu bizlerde. Tak. Enerjiye bir ne koyamız. Yo, moyo men. Nede kateleşip kettim. Al ne boldu no? Yo, digidik. Tak. Hoppa, nereden ne kirgizemiz de. Sosundan cevap tutayımız. Nereden? Nereden bir göz olacak da? Sosundan nereden? Yo, mayo! Hadi kettim ben. Vakt. Vakt az kaldı mı? Yo, digidik no. Ne oldu no? Yo, mayo! Ya buz ya. Makinesi gittim. İyi bu kalma sen. Yok dedik. Tak. Hemen buzağımız. Haydi. Tak. Şimdi nerge. Nerge ağzı yok ya onların ya. Kim? Ağzı bulmayı ya onların. Tak. Samalı men. Men boldum. Болт басқа соқпай мен. Э, тоқта. Олардың қолларын, а, нелерінде блок бар, блок жоқсам деген айт. Э, үлгер алмаймын оған. Жарайды, енді мен мына басқа шаралар бір кіргіз жоқпын. Басқаша қара блок бар. Вартты. Dostlar bizlerde vaxt var, bırak bizler ikonsan bolduk. Tak, minkine basılayak da ayke. Min kasıma ge. Da ayke. Çoğutam. Kala indir men. Çoğutam. Zatki alasın be. Jarayt dostlar, onşa bu köp söylemeydi. Da, sen kim görük da ay. Yo, mayo. Yee, Çokka bırak mena ite pışıkpa ayran betpın. No ite pışıkpa? İt. Ha it pa. Normal. Normal. Ya no murnu ma? Murnu nerede durmay ma nerede? Jay dostlar. Men bilmeyim endi mengidek onça jaqsı dep ayta almaym nan kinam ne ayta almaym. Samal tengi teng. Ya osı kommentke jazıp ketingler kimtike unat dostlar. Жарайды, так біздер кейінгі неге өтеміз. Мен неге қасығайын, алар бұзбай қояқ. Жарай ма, кейінгі раундта айды, кеттік айды. Так, біздердікі үшінші не? Үшінші үй. Біздерге керек затылар. Так, уақыт. Бұлсында 10 минут болады, достар. Бізде керек затыларымызды ала берейік. Достар, аз 5 секундтан бастаймыз. Қазір неге барбасын, достар, менде таймер жоқ, сол үшін өз сағатымнан қарап отырпа үйдегі. Ал, уақыт кетті, давайте. Ал, так. Бізде үй сұрат нек, білсеңіздей.
Так, опа, опа. Мен бир үйдү билетин эм. Сондай үй салган баз мен. Чотка. Сен айырып алам ой аз мен бар ой. Жакшы, онча мактана бермейк. Бар билет кимди таратын. Так. Опа, опа, опа. Так, сомс. Достар, не, видеода анандай керексіз нелер дауыслар шығып тұрса, алдынан кешірім сұраймын достар. Мына бармақты қимылдатқан кезде звук шығатын менің дауысымды қабылдап алатын жері бармақ тиіп кетсе жақын болса сондай звук шығады достар. Неге дұрыс сол звукты алып тастайтын монтаж нені таба алмай отырмын достар. Әлі соған табу керек. Біледі достар, мынандай звукты алып тастайтын. Соған комментке жазып кетіңдер достар. Так. Найт кім біледі иіс осын? Онан комментке жазып кетіңдер. Мен комментке жаза бердім достар. Бәр коммент деп болдым ғой. Так. Неге соғатсың ба? Е? Ала соғ. Жарайды. Соғып жатқан екен. Сіздер енді крышасын жабасыздар. Опа, не болып кетті? Так. Қатарға маған сообщение келді ғой. Мен жауап болдым. Кейінгі екінші этажды басады ба? Менің екінші этаж болады, достар. Так, 3, 4. 4 блоктан. 1, 2, 3, 4. Так. Опа. Блин, стеклоны хоть и ставимыз. Опа. Енді нерге екі стеклоны тастаймыз. Одан кейін бітеміз. Достар, құдай қаласа жанды өмір деген шығады достар. Соған даярлық көріп отырмын. Так. Аспандар құдай қаласа шығады достар. Так. Ё-моё, мен жауапты ұстап тұрмын ғой. Так, опа, ашық қалу керек. Так. Опа, всё. Енді мен нерге не қайықты өтедік. Опа. Опа. Кешесін жоқ тұрсақ, достар. Так. Қате қойын көтті. Мәш, білін асықсан. Қателес отпаған. Так, біздерде уақыт бар елі бірақ. Так. Сейчас Джонс. Помните, это шоу достанец. Так, мы тут сейчас назову отпаненды. 4, 5 блок. Так. Опа. Еще не пробовал поехать у нас. Еркада бір блок қоямыз. Так. Нерге текшеріп қойсайық, достар. Так, нерге текшеріп қойып шығамыз. Жеге болып қалдың ба? Үшін жауапты. Үшін? Йо-мойо, мен ішінде бармадым еді. Так. Текше, мен үшін қап қиын шей бар ғой. Так. Елі бірақ қалатын жұмыс бар көп. И все болды достар. Ішіне өтеміз біздерді. Үштің кешетін соған. Так. Айтпақшы қолы өрек ең ойы. Тұрдік. Достар. Біздер мен қолы соқ болдым. Елі уақыт бар деп айту. Айтпақшы қиын. Так, біздерді қанша? Йо-мойо, 3 минуттай қалды достар. 3 минут.
Sizler hazır indim ben. Şimdi bu oldu ben tek neler koşuraman. Tak. Man aptırmız. Tak sunduk. Peç. Verstak gerek bizlerge. Kravat обязательно gerek bizlerge. Sosun. Onda ne boya? Kitap boya. Bu все. Tak bizler tümenge. Nen soğamız. Tak tak. Hoppa. Hoppa. Tak. Ne alınmamız. Sosun. Tak. Poi postaymaz. Tak tak tak. Koyamız onu. Sosun nergen alınmamız. Tak. Nerge sonu koyamız. Çukarı peş koyamız. Bak kuhne orta görüş. Tak. Nereden şalımız yok. Nereden şıkkaydı o nerge. İlk peş. Nerge de bir sunduk. Sosun bir verste koyamız. Все, енді біздерге керек болады айна достар. Айна керек болады біздерге. Так, сіздерге о айна не үшін керек десеңіздер. Ем айна, түймешелер басалмайды па? Асығыстан. Так, біздерге не үшін керек болады. Так. Дей, болдым десем де болады. Бауыржан, болдың ба? Як. Ошна, елі отты ғой. Так, так, так. Мен және не қойсам болды? Дәдден аңдай қалып. Шетін, не қойшай, достар? Так, так, кешір сары қилсалам, достар. Кешір сары. Так. Опа, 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 опа. Смен, ацет болды, достар. И все болды, достар. И все, болды. Тиме, болма. Болмы сынды болады, азыр және бір нелер кіргізу мүмкін. Фантазиялады. Так. Мұнда сынды қосып шығайын. Так, опа. Опа, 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 опа. И все, болды. Мен пайды болдым. Neydi bozdu sende boladı. Tak neydi de neydi. Zatlar koyup bastayak. Yomayo. Tak. O, yıkı ne yok yoktu. E, siyo bol tostak sen. Kim sen kütem. Yap, e, tuhta tuhta bol tuhta. Jige jige. Vaqtka aramapız o, kaşın. Vaqt, ötüp etti dostlar. Tak. Tak, kim tikinden baslaymız. Hey, seninden baslayak. Dayma. Жиги. Сенде мысалы сен айтты. Кеттім мен. Сетке барам. Так. Опана. Нормально үй десе болады. Так, бізге неқ бетіне кіреміз ба? Жиги. Сай, братан. Так. Салмет. Салмет па? Йо, мала, мұрнағым деген. Сен жақсы дегенсің ғой. Мала. Сотам. Әне, көрсет таныстыр. Я, мұны яғын балкон ба? Нормально, достар. Жақты маған ұнады, достар, үйі. Бұлма бір түрлі не емес. Пайды, сор. Жүр енді, мен күн көресің. Жүр, жеге, шақ. Бұзбақ шығыш, бұзбақ шығыш. Сон текшеден түспе қойш, бұзбақ шығыш. Шығын ұйым болды ғой. Жүр кеттік. Ал, чотам, менің үйім. Чотам. Деп кіресің, деп шығасың, деп көтерлесің де. И сосын кірген кезіңде нерің не болады? А, газ болады, достар. Так, сөйтіне аққа текшемен түсесің де. Неғағы сөйті болтта қана, достар. Сіздермен әлік болды, достар. Хош сау, салымат болыңдар. Біздің телефон зәрі түрлі жақ. Чао!